Бүгін облыстық мәслихаттың кезекті 3-ші сессиясы өтті. Күн тәртібіндегі көп мәселенің қатарында былтырғы облыстық бюджеттің атқарылуы, қаражатты мақсатты пайдалануда кеткен кемшіліктер қаралды. Бұған қоса елді мекен және білім беру нысандарының атауларын өзгерту ұсынысы талқыланды. Былтыр облыс қазынасы 384 миллиард 200 миллион теңгені құрады. Жыл ішінде 226 бюджеттік бағдарлама іске асса 7,13 миллиард теңге игерілмей қалды. Себеп материалдардың болмауынан жол құрылысының кешеуілдеуі, инженерлік желілерді жаңғыртудың кестеден қалуы, білім нысандарын жөндеуде жұмыс актілерінің ұсынылмауы. Бюджеттік қаржының 45% әлеуметтік салаға бағытталған. Өткен жылмен салыстырғанда әлеуметтік сала шығыстары 11,5%-ға ұлғайса, 20-шы жылы есеппен алғанда 90-да 5 миллиард болды, 21-шы жылы 157-де 6 миллиард болғанын атап өту болады. Бұл ретте 22-шы жылы білім беруге 146-да 4 миллиард теңге, денсаулық сақтауға 5-те 6 миллиард теңге, әлеуметтік қамсыздандыруға 14-те 2 миллиард теңге, мәдениет, спорт, туризм және ақпарат кеңістікке 9-да 6 миллиард теңге жұмсалды. Облыстық бюджетті атқаруда бірқатар кемшіліктер де кездескен. Олар облыстық тексеру комиссиясы жүргізген аудит кезінде анықталды. 39 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылған. 22-ші жылы жүргізілген іс-шаралардың нәтижесінде жалпы сомасы 38 миллиард теңге құрайтын бұзушылық анықталды. Оның ішінде қаржылық бұзушылықтар 37-де 3 миллиард теңге, басым бөлігі бухгалтерлік есеп жүргізу ережелерінің бұзушылығы. Бюджет қаражатын тиімсіз пайдалану 315 миллион теңге. Тиімсіз жоспарлау 385 миллион теңге, 392 процессуалдық бұзушылық және 43 кемшілік анықталды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік аудит туралы заңының 5-ші бабына сәйкес тексеру комиссиясымен анықталған бұзушылықтарды жою бойынша тиісті шаралар қабылданып жатыр. Бюджетті атқаруда кемшіліктер кейде заңның солқылдақ тұстарынан болып жатады. Осы орайда депутат Мереке Габдуалиев бюджеттік бағдарламалар әкімшілері олқылықтарға талдау жасап, шешу жолдарын қарастырса деген ұсынысын жеткізді. Ондай да факторлар бар енді. Ол өнде де біздер министрлікке тиісті, мына сенат деңгейіне, президент әкімшілігіне көбіне көп жазамыз. Сонда заңды шығару кезінде рабочий группаға біздің әрбір өңірден бір кісіні қосыңыздар. Мүмкін біздің талқылау барысында соның дұрыс қабылдануына біз әсер етуге мүмкіндігіміз болсын деп. Өте орынды жаңа сіз айтуыңыз. Көп жағдайда біздің әріптестеріміздің білместігі емес, жаңағы заңның кейбір бір-біріне қайшы болуы шешім қабылдауларына уақыт алады. Яғни жұмыстардың тоқтап қалуына әсер етеді. Бөлінген қаражатты уақытылы игеру үшін барлық әрекет жасауымыз керек. Барлық әрекет жасауымыз керек. Әлеуметтік желіде жазып жатыр тұрғындар. Неге басталмайды? Қаражат түскенін біліп отыр. Сессия өткізіп жатырмыз. Бекітіп жатырмыз. Трансферттер келіп жатыр. Алайда біздің администраторлар, кейбір администраторлар әлі ұйықтап жатыр. Сол себептен қазір бұл өте маңызды мәселе. Бірлесіп ары қарай жұмыс атқаратын боламыз. Сессияда Теректі ауданының Новопавловка ауылының атауын Құмақсай деп өзгерту туралы шешім қабылданды. 2021 жылы елді мекенде сауалнама жүргізіліп, оған қатысқан 400 адамның 73% жаңа атауды қолдаған еді. Сондай-ақ өңірдегі бірқатар білім нысандарына атау беру, ескілерін өзгерту турасындағы ұсынысты да депутаттар бірауыздан құптады. Жаңақала колледжі қазыналық коммуналдық кәсіпорнына Сейтқали Меңдешевтің есімін беру, Бөрлі ауданының білім беру бөлімінің Александров мектеп бөбекжай балабақша кешенін Достық мектеп бөбекжай балабақша кешені елді мекен атауымен сәйкестендіру, осындай Байтерек ауданының Чебатырев мектеп бөбекжай балабақшасын Құрманғазы мектеп бөбекжай балабақшасы деп, Киров негізгі орта мектебін Болашақ негізгі орта мектебі деп, Патхоз негізгі орта мектебін Жалын негізгі орта мектебі деп, сондай-ақ Жаңақала ауданы білім беру бөлімінің Карманов мектеп бөбекжай балабақша кешенін Дінмұхаммед Қонаев атындағы мектеп бөбекжай балабақша кешенін деп өзгерту туралы ұсыныс енгізіп отырмыз. Сессия барысында сондай-ақ медицина және фармацевтика қызметкерлеріне бюджет қаражаты есебінен әлеуметтік қолдау көрсетудің тәртібі мен мөлшерін айқындау қағидасына өзгерістер енгізіліп, елді мекендердің жасыл екпелерін жасау, күтіп-баптау және қорғаудың қағидаттары бекітілді. Бұған қоса облыстық мәслихатта еңбек депутаттық тобы құрылды. Рауан Дәли, Рүстем Мешжанов, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.